Дабыл, өрт төтенше жағдай, жол апаты, хат жаман болса да оқыс оқиғалар легін бастайды. Ал біздің бағдарлама тізбегін сабақтап сізге жеткізет. Мақсат қорқыту емес ескерту. Армысыздар эфирде оқыс оқиғалар легімен таныстыратын телеайдар дабыл. Тізгінде мен Нұргүл Шолымбетова. Зейнеткер өрттен құтқарылды. Шухан Олихан көшесіндегі көп қабатты үйден өрт шығып тұрғындар эвакуацияланды. Келеңсіз жағдай қалалықтар шырт ұйқыда жатқан уақытта орын алған. Оқиға орында төтеншіліктер жұмыс жасап, қызыл жалын лезде сөндірілді. Түнгі сағат 3:30-дар шамасында төтеншеліктер аяқтарынан тік тұрды. Оқиға орнына жеткелген алғашқы өрт сөндіру бөлімдері пәтердің ішінде үй заттары мен екі дана пластик терезелер жанып жатқандығын анықтады. Тез арада тұрғындарды эвакуациялап отты сөндіруге кірісті. Сол мезетте жоғары қабатта зейнеткердің өз еркімен шыға алмайтыны белгілі болды. Сондықтан мамандар 79 жастағы қартты көтеріп түсулеріне тура келді. Қызыл жалында ауыздықтауға 5 өрт сөндіру техникасы және жеке құрамнан 17 адам жұмылдырылды. Сондай-ақ апаттар медицинасы орталығының бір бригадасы жұмыс жасады. Зардап шеккендер мен қайтыс болғандар жоқ. 2022 жылдың 19 сәуір күні 0:30 мен кеткенде Шымкент қаласы Еңбек ауданы Шоқан Уәлихан көшесі номер 215 Д үйдің 16 пәтердің жалпы көлемі 64 шаршы метр, ішінде 22 шаршы метр үй заттары және 2 дана пластик терезелер жанды. Өрт сағат 04:10 оқшауланып, 04:44 толығымен сөндірілді. Қазір таңда өрттің шығу салдары анықталуда, ал жоғарыда түтіннің арасында қалып қойған зейнеткер дәрігерлердің бақылауында. Тағы да өрт. Абай ауданында орналасқан май өңдеу зауыты отқа оранды. Оның шатыры жанып, кәсіпкерлер әбден әбігерге түсті. Нақтырақ айтар болсақ, Ұлы Дала жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің аумағында орналасқан жалпы көлемі 200 шаршы метр май өңдеу цехының 84 шаршы метр шатыры жанған. Оқиға орнында 12 техника, жеке құрамнан 54 адам, апаттар медициналық орталығының қызметкерлері жұмыс жасады. Өрттің шығу салдары анықталуда. Происходило возгорание на площади 84 квадратных метров крыши. Пожар локализован в 18:30, полностью ликвидирован в 18:40. Жертв и пострадавших нет. Жоғалған жасөспірім мал іздеп жүрген жерінен табылды. Кентау қаласының тұрғыны аудандық басқармаға арызданып, кәмелет жасына толмаған баласының жоғалып кеткенін көрсетіп арыз жазған. Айтуынша, азаматшаның баласы үйінен шығып кетіп қайта оралмаған. Аталған жайт хабар ошасы жоғалу дерегімен тіркеуге алдып, іздестіру жұмыстар жүргізілді. Азаматшаның арызын назарға алған полицейлер көрген білгендерден сұрастырды. Сондай-ақ жасөспірімнің баруы мүмкін жерлерді тексеріп, жақын араласатын достарынан жауап алды. Нәтижесінде 16 жасар жасөспірімнің жүрген жері анықталды. Бала табылды. Анасының қауышы үстінде міне. Ол өзінің танысымен ойланбастан мал іздеп кеткен, яғни Кентау қаласына қарасты Байылдыр ауылы тауларына ірі қара малдарды іздеуге шыққан екен. Ал анасы болса, бауыр еті баласының табылғанына дән риза, қуанышын тілегімен жеткізді. Мына баламды іздеп жүруге сұранған едім. Үлкен рахмет, Алла разы болсын, полицияларға үлкен рахметімді айтамын. Балам табылғанына мың да бір шүкір. Сіздерге алғысым шексіз. Айта кету керек, кәмелет жасына толмаған баланы іздеуге еріктілер де көмектесті. Қазіргі таңда баланың жағдайы жақсы, аман есен. Осы ретте тәртіп сақшылары ата-аналарға балаларыңызды жалғыз қалдырмауды, жауапкершілікпен қарауды сұрайды. Ал шымкенттік полицейлер болса, қала тұрғының жоғалған ақшасын тауып беріп алғысқа бөленді. Нақтырақ айтар болсақ, жүзекке қала тұрғыны арызданып, 20 мың теңгесінен айырылып қалғанын айтқан. Аталған хабарлама бойынша полиция қызметкерлері жедел іздестіру шараларына дереу кірісті. Яғни супермаркет жұмысшыларынан сұрастыру жұмыстарын жүргізді және бейнебақылау камераларын жіті тексерді. Нәтижесінде азаматша қалтасындағы ақшаны байқамай түсіріп алғаны және оны жасөспірім бала тауып алғаны белгілі болды.
Шымкенттік тұрғын теңгесін жоғалтса, мақтаралдық азамат жылқысын жоғалтып шар құрды. Ол алғашында малын өзіз деп таппақ болған, алайда еш нәтиже бермеген. Сондықтан полицейлерге шағымданды. Тез арада жедел іздестіру жұмыстарын жүргізген тәртіп сақшылары бірнеше мобильді топтарға бөлініп, жақын маңдағы барлық аумақтарды аралап, ауыл тұрғындарымен сұхбат жүргізді. Бұған қоса базарлармен мал тасымалдайтын автокөліктерді де тексерді. Нәтижесінде жоғалған жылқыны 10 шақырым жерде орналасқан тоғай ішінен тапты. Табылған жылқы заңды иесіне қайтарылды. 140 бас қойды жымқырған бақташы қолға түсті. Қалтасының қалыңдығын ойлаған ер азамат енді ұрлық бабымен сотты болмақ. Нақтырақ айтар болсақ, Отырар аудандық полиция басқармасына жергілікті тұрғын арызданып, қойларының ұрланғанын жеткізген. Ол малдарын тексеруге барып, 140 бас қойы мен қозысы жоқ болып шыққанын анықтаған. Оқиға орнына жеткен полицейлер бұл қылмысқа жәбірленушінің малын сеніп тапсырған бақташысының қатысы бар екендігін анықтады. Жәбірленушіге келтірілген шығын көлемі 7 миллион теңге. Белгілі болғандай, бақташы қойларды танысына әр қайсысын 35 мың теңге теңгеге сатып жіберген белгілі болды. Қазіргі таңда сеніп тапсырылған бөтен мүлікті иемденіп алу немесе талан-таражға салу бабымен қылмыстық іс қозғалды. Тағы да ұрлық. Бұл жолы күдікті шардаралық кәсіпкерді сан соқтырып кеткен. Ол өзі жұмыс жасайтын құрылыс компаниясына тесілі 12 қап цементті жымқырып, 180 мың теңге шығын келтірген. Мұны білген жәбірленуші тез арада полицейлерге шағым түсірген. Осы дерек бойынша тәртіп сақшылары жедел іздестіру шараларын іске асырды. Олар бір тәулік ішінде күдіктіні үйінен ұстады. Одан айғақты зат ретінде ауласынан 12 қап цемент табылды. Тергеу барысында ер азаматтың құрылыс компаниясына жұмыс жасайтын анықталды. Ол Мақтаарал ауданының тұрғыны болып шықты. Бүгінгі таңда күдіктіге қатысты тергеу амалдары жүргізілуде. Өзге де жаңалықтар. Заңсыз жер қойнауын қазу жайы анықталды. Қазіргі таңда құрылыс уақыты қызып тұр. Топырақ, цемент, шағал тастың дәурені жүріп тұр. Осы ретте пайда таппақ болғандардың да саны артады. Әсіресе заңсыз жер қойнауын қазып пайда көретіндерге тоқтам болмайды. Дәл осындай заңсыз іспен айналысқан бір азамат рейдтік шара барысында ұсталды. Оған қатысты іс құжаттар жинақталып, Абай ауданы полиция басқармасына жолданды. Ескерте кетейік, алдағы уақытта мұндай шаралар жүзеге асырылатын болады. Ал Түркістан облысының полицейлері заңсыз ағаш шапқан тұрғындарды анықтады. Арнайы жүргізілген рейдтік шара барысында Түлкібас ауданының полицейлері жергілікті екі тұрғынды қолға түсірді. Олар заңсыз қара ағашын шауып, КамАЗ жүк көлігінде артып жатқан жерінен ұсталған. Рұқсатсыз шабылған жыңғылдың жалпы көлемі 2 текше метрден асады. Аталған жайт сотқа дейінгі тергеп тексерудің бірыңғай тізіміне енгізіліп, Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 340-шы бабымен іс қозғалды. Қазіргі таңда күдіктіге қатысты сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде. Түркістан облысының полицейлері тұрғындарға табиғатты қорғау заңнамаларын бұзбау керектігі, бұзған жағдайда қылмыстық әкімшілік жауапкершілікке тартылатынын ескертеді. Біздің назарға үлкен оқыс оқиғалар легосындай болды. Күнделікті жаңалықтар топтамасынан кейін дабыл теледидарын жіберіп алмаңыз. Айтпақшы, сіз қандай да бір кикілжің мен апаттардың, төтенше жағдай мен оқиғалардың куәгері болсаңыз, бізге хабарласыңыз. Немесе 8771-661-4141 WhatsApp номеріне видеоматериал жолдасаңыздар болады. Келесі кездескенше, сақ жүріңіз.